Армысыздар қымбатты көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Жұлдызай Маратқызы. Алдымен аңдатпаға кезек берейік. Бобровка Мұрат саяжайларының орнын көп қабатты үйлер басама, қала әкімі бас жоспардағы өзгеріс жайлы тұрғындармен кездесті. Шифер зауытының жұмысшылары ауруханаға түсті, еңбек адамдарының жағдайын тілшіміз біліп келді. Қар суы еріп, қала жолдары көлшікке айналды. Бұл жүргіншілер мен көлік қозғалысына қиындық әкелді. Бобровка және Мұрат саяжайлары орындарында қалады, сүрілмейді. Бұл туралы қала әкімі Нұрбол Мырсағатов саяжай алқаптарының тұрғындарымен кездесуде мәлімдеді. Сонымен қатар қала басшысы қазір электрмен жабдықтау мәселесі шешіліп, жаңа кооператив құрылып жатқанын айтты. Бобровка мен Мұрат саяжайларына қатысты қордаланған мәселе көп. Мұның бәрі кооперативтердің бұрынғы төрағалары электроэнергиясына жоғары тарифтер қойып, электр желілерін жалғалу үшін негізсіз ақы алудан басталған. Саяжай тұрғындары өз құқықтарын сот арқылы қорғап шықты. Кооперативтердің жұмысы тоқтады. Енді жақында таныстырылған қаланың бас жоспарында саяжай алқаптарының орнын шағын қабатты үйлер басқан. Бұл саяжайшылардың түсінбеушілігін тудырған еді. Қала әкімі тұрғындармен кездесіп, мән-жайды түсіндірді. Әлі бүгін план әлі бекітілген жоқ, әлі тағы да тыңдаймыз. Қазір кезде жұмыстар әлі күшін жұмыссыз жатыр, сондықтан оны тоқтайтын жоқ. Енді қазір кезде көп қабатты үйлерді салайық деп бекітсек, онда сіздердің құжаттарыңызды апармен қиындау болады. Сондықтан да біз шештік, пока оны тоқтата тұрып, бірақ та құжаттарды анау тиісті апармен жағынан өткізе берсеңіздер болады. Біз құжаттарды бұрын қалаймен апармен кетіп, содан жасап беруге біз осында бір архитектура басқа мамандармен келісіп, сондықтан да екінші шаруаны олай шет жағасын шешіп қойды деп болады. Бүгінгі таңда электрмен жабдықтау мәселесі шешілуде, жобалық сметалық құжаттама әзірленді, жұмысты Алматының мердігерлік ұйымы жүргізеді. Электроэнергиясы мәселесін шешу үшін барлығы 3 миллиард теңге қажет болады. На сегодняшний день 240 миллионов теңге уже выделено. Бүгінгі таңда 240 миллион теңге бөлінді. Біз қазірдің өзінде керекті бағаналарды сатып алдық, жұмыс басталды. Бірақ трансформаторлық қосалқы станциялар бар. Жүктемелерді ескере отырып ұлғайту керек. Бірақ бізде трансформаторлық қосалқы станция жұмыс істеп тұрғандықтан біз одан желілерді тарта аламыз. Қазір есептеулер жүргізілуде. Бұрынғы кооперативтер жұмысын тоқтатқаннан кейін саяжайлар күзетсіз қалды. Сондықтан тұрғындар өздерінің кооперативін құруға шешім қабылдаған. Прошло первое собрание. Собрали 350 человек. Летников это только... Бірінші жиналыс өтті. Оған 350 адам жиналды. Бұл тұрғындардың тек бір бөлігі ғана. Бүгінгі таңда біз тіркеуді жүргізіп жатырмыз. Әркім өз учаскесін абаттандыру үшін кооператив құрамыз. Сондықтан бақылау, күзет қысқа кезеңге арналған. Жылдар бойы түйіні табылмаған мәселе шешіліп келеді. Дегенмен тұрғындар саяжайға кент мәртебесін беруді, сонымен қатар саяжайдағы жердің мақсатын өзгертуді сұрайды. Алайда саяжайлар өрт, санитарлық және құрылыс талаптарына сәйкес келмейді. Сондықтан бұл өтініш мүмкін емес деп қорытындылады әкім. Нұргүл Садықова, Бақытқұл Қазес, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы. Семей шифер зауытында төтенше оқиға болып, өз өмірін сақтап қалу үшін зауыт жұмысшылары терезеден секіріп кеткен. 5 адам дене жарақаттарын алды. Үшеуінің жағдайы ауыр. Біздің түсірілім тобы оқиғаның мән-жайын біліп қайтты. 7 наурыз күні кешке Семей шифер зауытында ыстық су құбыры жарылды. Бұл зауыттың екінші қабатындағы душ бөлмесінде болды. Онда сол кезде 5 адам жуынып жатқан. Қайнап тұрған су жарылып, ғимарат іші бұдан көрінбей кеткен. Олар қайнап жатқан суға күйіп қалғанша терезеден секіруден басқа амал таппаған. Ыстық буға тұншыққан жұмысшылар ойланбастан киім кешексіз терезеден секіруге шешім қабылдайды. Зардап шеккендерден сұхбат алу үшін Семей қаласының жедел медициналық жәрдем ауруханасына бардық. Олар нейрохирургия, политравма және отохирургия бөлімшелерінде жатыр. Үшеуі ауыр жағдайда. Зардап шеккендердің бірінің тек кішкентай ұлы мен науқас анасы бар. Ол отбасын асыраушы жалғыз адам. Жақындарына төрт жерде омыртқасы сынған қалай айтарын білмейді. Анасының жүрегі ауырады. Сол себепті жүзін экраннан көрсетпеуді сұрады. Мен кіріп, ыстық суды қосып, сусабын қолдана бастағанында қатты жарылыс болды. Қысымы қатты, өте қорқынышты. Бірдеңе жарылған сияқты. Ыстық су ағып, будың әсерінен біз есікке қарай беттей алмадық. Тыныс алу қиындай бастады. Ұзақ ойланбастан терезені сындыра бастадық. Біріншісі секіріп кетті, содан кейін мен де қолымнан келгенше сындырдым. Менің артымда тұрған жігіттер айқайлай бастады. Бір кезде мен де секіріп кеттім. Одан кейін кейбір жерлері ғана есімде бар. Қайда барарымызды білмейміз. Ол жерде бізде ештеңе де
кезінде қорғай алмаушы еді. Өртеніп кетер едік. Секіріп кеткеннен кейін жедел жәрдем келгенше 2 сағат бойы сол жерде жаттық. Қазір олар біздің өзімізді кінәлі деп отыр. Душты дұрыс пайдаланбадыңдар деп. Біз құлаған кезде көбі естісіз болды. Көбінің денесінде әйнек болды. Енді жігіттерімді жатып отыр. Оларға да көмек керек. Бізге де көмек керек. Енді құдайға қасын шығамыз. Пока белгіз. Жұмыстан ақша бөлу керек. Кім жинамады солар білу керек. Зардап шеккен жұмысшылардың бірінің туыстарымен сөйлестік. Олардың айтуынша бірнеше рет ота жасалған және зауыт басшылығы жұмысшылардың ем шығындарын мүлдем өтемейтін көрінеді. Мой дядя Кюков Дулат находился 3 дня в реанимации. Менің ағам Кюков Дулат 3 күн ауыр жағдайда жансақтау бөлімінде болды. Екінші күні ғана ол палатаға ауыстырылды. Оның көптеген жарақаттары бар. 2 аяғы, жамбасы, шынтағы сынған, қолы кесілген, бас миының жарақаты бар. Менің ағаммен жұмыс істейтін басқаларда да осындай сынықтар мен көгерлер бар. Қазір жағдай тұрақты, бірақ ауыр. Кеше біз Шифер зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директорымен кездестік. Ол бізге болған оқиғаның себептерін түсіндірмеді және бізбен дауысын көтеріп сөйлесті. Жұмысшыларға төлемдер мен материалдық көмек беріледі деген өтіріктерге сене бермеңіздер деп бізге тікелей айтты. У моего мужа нога. Менің күйімнің оң аяғы сынған, тізе буынына қайта ота жасау керек. Тобық пен қолы сынған, терезеден секірген кезде көп жерлері кесілген, миы шайқалған. Қазіргі уақытта ол ештеңеге қабілетсіз. Менің талабым мұқият тергеу жүргізілу керек. Себебі бұл өндірісте болған төтенше жағдай және бір емес бірнеше адам терезеден секіріп кеткен. Менің өтінішім көмек көрсету. Өйткені олар отбасының асыраушысы болды. Шифер зауытының директоры жағдайға түсініктеме беруден үзілді кесілді бас тартты. Сондықтан біздің түсірілім тобы ресми хат жолдап жауабын күтеді. Сондай ақ еңбек инспекциясына барып зардап шеккендердің құқықтары заң бойынша қалай қорғалатынын білдік. Бақылау басқармасымен бұйрық шығып комиссия тағайындалды. Комиссия жұмыс үстінде. Комиссия жаңағы болған оқиғаның жағдайларын, себептерін бәрін анықтайды. Өлімгін жұмыс күні үшінде сөмеген акты жасалынады. Жаңағы адамдарға жаңағы болған уақыттарында, емделу кезінде болған уақыттарында ақша төлемейді. Зауыт жұмысшыларының айтуынша бұған дейін олар басшылыққа ыстық су құбырының дұрыс жұмыс істемейтіні туралы бірнеше рет хабарлаған. Алайда жағдай шешімін таппаған. Аслан Ертісбаев, Ботагөз Дәндібаева, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Сонымен қатар өзге де жаңалықтар. Еріген қар суы қалалықтарды әбігерге салды. Су жолдарға жайылып, жаяу жүргіншілер үшін де көлік қозғалысына да қиындық тудыруда. Көліктер жолдардан жүзіп өтуге мәжбүр. Бұл кептелістерге де әкеліп отыр. Қаланың жауын шашынға арналған дренажда кәріз жүйесі су ағынына төтеп бере алмады. Қар араласқан қар мен жылы ауа райынан қала көшелері суға толды. Жаяу жүргіншілерге жүргіншілер жолын кесіп өту қиындық тудыруда. Тіпті суды жалдап өтуге мәжбүр. Қала тұрғындары атап өткендей Чехов, Рубусин, Қаржаубайұлы, Қабымбай батыр көшелері көлшікке айналған. Қарды ерте шығару керек еді, немесе газ сорғызып тастау керек еді. Халықта жайсыз болып тұр. Бізде міне көріп отырсыз жұмыс. Ну, наверное, снег не убирали. Мүмкін қар тазалау жұмыстарын дұрыс жүргізбеген болар. Сондықтан да барлық жерде қар еруде. Міне мен қазір жолда қалай кесіп өтсем екен деп ойланып келемін. Себебі айналамның бәрі суға толы. Везде море разливанное, город вообще. Қала теңізге айналды десек те болады. Көліктер суды сорып алмайды. Бұрын қалада арнайы құдықтар болатын. Су сол жерлер арқылы ағып кететін. Қазір су ағып кететін бірде бір орын жоқ. Аталған мәселе бойынша қалалық әкімдікке сауал жолдадық. Мамандардың айтуынша жолдардағы суды сору үшін барлық техника мен күш салынуда. Қазіргі таңда Семей қаласы бойынша суды тазартуға 10 ас машина, 8 бірлік жылжымалы мотопомпалар, 8 бірлік цистерналар бар автомашиналар жұмыстар жүргізуде. Сондай ақ кәріз суларын қабылдау құдықтарын тазартуға арнайы техника бөлінді. Қазіргі таңда соңғы 3 тәулікте 7000 текше метрден астам су сорылды, яғни тазартылды. Сондай қаланың басқа бөліктерінде коммуналдық қызметтермен су айдау жұмыстары үздіксіз жүргізілуде.
Жолдарға су жиналмау үшін Семей қаласының әкімдігі 2023 жылы 5 дренажды кәріз құрылысы бойынша жұмыстар жүргізді, арық тартылды. Алайда осыған қарамастан биыл да қала көшелерін қар суы басып кетті. Жылзай Маратқызы, Талшын Шәкіртхан, Аян Мұхтарұлы, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Абай облысының Барадуль аудан аумағына қарасты Семей орманы мемлекеттік табиғи орман резерватындағы орман өртінен кейін алқапты қалпына келтіру басталады. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың жазында қарағайлы орманы өртеніп, экологияға үлкен залал келген болатын. Абай облысының табиғи ресурстар басқармасының директеріне сәйкес, өрт орман алқаптарына айтарлықтай әсер етіп, микроклиматының өзгеруіне алып келді. Енді өртенген орман алқабын қалпына келтіру керек. Жанған ағаштарды қайта өңдеу жөніндегі жол картасы дайындалды. Оны орман және аңшылық шаруашылығының аумақтық инспекциясы және облыс әкімдігі бірлесіп әзірлеген. Бүгінгі күні бұл жол картасы министрліктің қарауына жіберілген. Министрлік келісім бергеннен кейін аталған жұмыстар басталатын болады. Ең алдымен тазалау жұмыстарын жүргізіп, кейін қайта қалпына келтіруді қолға алу керек. Экологтардың айтуынша, өртенген жерлердегі орманды толық қалпына келтіру үшін ұзақ уақыт қажет. Ол шамамен 50 жылдан 60 жылға дейінгі уақытты қажет етуі мүмкін. Алда жұмыс көп. Бұл бағытта жұмыстар жүргізілуде және олар облыс әкімінің тұрақты бақылауында. Жиналыстарды жиі өткіземіз. Бізде арнайы жұмыс тобы құрылған. Оған Семей орманы, аумақтық инспекция, табиғатты қорғау органдары, сыбайлас жемқорлыққа қарсы органдар осы жұмыс тобына кіреді. Бұл жұмыс тобында міндетті түрде жалпы қоғам өкілдері де бар. Бүгінгі таңда жұмыс тобы құрылып, орманды қалпына келтіру жөніндегі іс-шаралар кешені көрсетілген жол картасы әзірленді. Аумақты өртенген ағаштардан тазартуға жылдар қажет. Ол жерлер орманшылықтардан алыс болғандықтан жанған алаңдарға жетудің өзі қиын. Жылзай Маратқызы, Әсел Айдар, Елжан Мағзымов, Семей телеарнасы. Абай облысы Жарма ауданының прокуратурасы 17 000 гектардан астам жерді мемлекетке қайтарды. Жергілікті шаруа қожалығы жалға алған жер телімдерін ұзақ уақыт пайдаланбай, үшінші тұлғаларға жалға берген. Сот шешімімен бұл жер учаскелері мемлекет пайдасына алынды. Олардың кадастрлық құны 329 миллион теңгені құрап отыр. Қазіргі уақытта бұл жерлерді басқа шаруашылықтар мен жобаларды жүзеге асыру үшін жергілікті инвесторларға беру мәселесі шешілуде, деп хабарлайды Абай облысының прокуратурасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағайлы шағын ауданында белгісіз ер адам жасөспірім қызды торуылдап, құтқаруға келген полиция қызметкеріне пышақ жүгірткен еді. Қазір тәртіп сақшысының жағдайы қалай? Зардап шеккен қызметкермен әріптесім жүздесіп қайтты. Рүстем Қайратұлы тарқатады. Бұл жағдай 29-шы ақпан күні түстен кейін болды. 13 жасар қыздың артынан белгісіз ер адам аңдыған. Қыз бала жүздегі операторына телефон шалып, дүкенде күтетінін айтқан. Оқиға орнына келген тәртіп сақшылары күдіктіні ұстауға кіріскен. Алайда ер адам қалтасынан суық қару алып, полиция қызметкерінің бірін пышақтап жіберген. Үш рет пышақпен жарақат алған полиция қызметкері 26 жасар Асхат Ахатов дер кезінде дәрігерлік көмек алды. Сұрақ қойып, ештеңе қойып, мен машинадан шыққан бетте маған шабуыл жасап, қолымда пышақ болды. Бас жақтан соққы жасады. Больницаға дәрігерлер төрт шот салды. Денсаулығыңызға бір зиян келтіретіндей бір ауыр жағдай? Жоқ, ауыр жағдай. Асхат жағдайдың қалай болғанын баяндап берді. Заңсыз әрекеттердің жолын кесу үшін оқиға орнына аттанады. Ол күдіктінің қолында пышағы барын байқамаған. Біз жұмыс бабымен 143 шағымды аштық. 143 бабымды аштық. Сол кезде бізге көшке инспекторларға көмек сұрады. Сол кісілер бізге көмекке шақырады. Ол қарағайлы балапарк. Сол адресқа шақырып, сол адресқа бара жатқанда ол кісі үшкөлерден қашып, қарағайдың үш жағына қарай қашып қарағайды. Сон ең ақырғы адресі қарағайлы 30 адресінде ең ақырғы не болды. Сол жерге жеткен біттің біз осыны жерге. Асхат құқық қорғау саласындағы қызметін 2019 жылы ғана бастаған. Ол өз ісін ерлік деп санамайды. Бұл менің қызметтік міндетім, дейді. Суық қару ұстап, қыз баланы торуылдаған күдікті осылай полицейлердің жедел әрекетінің арқасында қолға түсті. Қазір күдікті уақытша ұстау изоляторында
қамауда. Осыған дейін әлеуметтік желде полиция қызметкерлері бір-бірін жарақаттаған деген ақпарат таралып еді. Алайда бұл шындыққа жанаспайды, деді полиция департаментінің қызметкерлері. Жалпы қоғамдағы тыныштық пен тәртіпті қадағалау оңай шаруа емес. Қырағылық, шымырлық пен батылдық керек. Күдіктіге қатысты полиция қызметкерінің өміріне қол сұғу фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Естеріңізге сала кетсек, бұған дейін де Қарағайлыда осыған ұқсас жағдай тіркелген болатын. Рүсем Қайратұлы, Аян Мұхтарұлы, Семей телеарнасы. Қалалық мәдениет сарайының Ахау Семей ансамблі Түркістан қаласында өткен гранд-фестивальге қатысып, бас жүлден иеленді. Бүгін өнер ұжымын теміржол вокзалынан семейліктер қарсы алды. Ансамбль мүшелері зейнеттегі әжелер халығаны аталымы бойынша фестивальдің үздік атанды. Ахау Семей ұжымы өскелең ұрпаққа тәрбие беріп, ұлттық құндылықтарды насихаттауға өз үлестерін қосып келеді. Өнер ұжымы облысымыздың мақтанышына айналған. Биыл Ахау Семей халықтық ансамблінің құрылғанына 20 жыл толып отыр. Халықтық Ахау Семей ансамблі халығаны номинациясы бойынша қатыстық. Фестивальға көп жерден, алыс жерден көп кісіге қатысты. Шымкенттен, Астанадан, Алматыдан, Қарағандыдан келді. Көп номинация бойынша бишілер қатысты, хореографтар, әншілер қатысты, инструменталистер қатысты, оркестрлер, ұлт аспаптық оркестрлер қатысты. Біздің номинациямыз халығаны болды. Бұл өнер коллективінің алғашқы табысы емес, қай жаққа батса да өздерінің жақсы өнерімен көпшіліктің құрметіне бөленіп келе жатқан, кейін ұрпақ тәрбиелеуде өздерінің салт дәстүрін насихаттауда үлкен үлес қосып келе жатқан үлкен ұжым, осы ұжымның алдағы уақытта да жемісті еңбек ете беруіне, осындай табыстармен оралуына бүкіл ардагерлер ұйымы атынан тілектестік білдіремін. Қала халқы, облыс ардагерлері үлкен қуаныш үстінде. Қала тұрғындарының назарына наурыздың 16-сы күні сағат таңертеңгі 9:00-ден түскі сағат 13:00-ге дейін Ертіс жағалауында жәрмеңке өтеді. Оған қаланың өнім өндірушілері, ауыл шаруашылық нысандары өз азық-түліктерін ұсынатын болады. Бүгінге арнамызға келіп түскен ақпарат легі осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.